Басқарушы мырза, су толысу жайлы онша білмейді екен. I'm sorry, Captain, but I do not know much about the tides, деді. I'm sorry, Captain. Өкінішті ақ, әттең дегенді білдіреді. Кешіріңіз деп тұрған жоқ негізі. I'm sorry, Captain, басқарушы, бірақ, I do not know, білмеймін, much, онша білмеймін, about, туралы, the tides. Су толысу мен қайту жайлы онша білмеймін деді. I'm sorry, Captain. Түсіндіріп жібересіз бе? Can you explain something to me? Can деген ол жасай аласыз ба, бүйте аласыз ба, сөйте аласыз ба деген сөз. Can you explain, түсіндіру, something, бір нәрсені, to me. Бір нәрсені түсіндіріп жібересіз бе деді. Әлбетте, ұлы мәртебелі. Of course, your highness. Of course. Әлбетте, әрине, your highness, ұлы мәртебелі. Бұрынғы замандарда сөйтіп басқарушыларға айтқан, иә? Су толысу басқарады ма кемені? Дейді Азулы. Do the tides command the ship? Do the tides, су толысу, command, басқару, this, мына, ship, кемені? Қап, ұқпай тұрған сияқтымын. I'm afraid I don't understand, дейді басқарушы. I'm afraid, әттең, қап, I don't understand, түсініп тұрған жоқпын. Present simple'ын айтып жатыр, иә? Бірақ ол қазір түсініп тұрған жоқ. Неге present continuous қолданылған жоқ? Өйткені understand деген ол non-action verb. Мына жерде ол жайлы сөйлеп кеткен. Сондықтан present simple'мен дәл қазір түсініп тұрған жоқпын деп айтып жатыр. Кемені айлаққа кіргізуге су толысы мүмкіндік бермейді дедіңіз. You said the tides would not allow us to bring the ship in, дейді. You said, say дегеннің өткен шағы бүйтіп айттыңыз ғой дейді. The tides, су толысуы, would not allow us. Бүткіздіртпеуші еді дейді. Would not allow us, сондай мүмкіндік бермеуші еді. To bring the ship in. Айлаққа, to bring in. Жеткізу соққа. Сөйтіп айттыңыз ғой дейді. Су толысу басқарады ма кемені? Do the tides command this ship? Деп қайтадан қайталайды. Жоқ ханшайым. No princess. Ал сізді суға лақтырып жіберсемші. Су толысы өзіңіз тасты жағалауға бармас бұрын кідіруші ме еді? And if I were to have you thrown overboard, would the tides think twice about smashing you against the rocky shore? And if I were to have you thrown overboard, не деп жатыр мына жерде? And if, ал бүйтсемші, ал егер бұлай болсашы, and if I were to, бүйтсемші дегенде қолданамыз. Were to do something. Бірақ сені мен өйтіп жасамаймын қазір. Бірақ сөйтсемші, солай жасасамшы дегенде қолданамыз. Were to do something. If I were to have you thrown. Throw деген ол лақтырып жіберу. Сонда мына жерде Азула сізді басқа біреуге лақтыртсамшы деп айтып жатыр. Сондай грамматиканы қолданып жатыр. Өзің лақтырам емес, басқа біреуге лақтыртсамшы деп жатыр. Оны қалай білдік? Ол бүйтіп айтып жатыр. Have something someone done деген грамматика. Verb 3 тұрады. Иди. Егер де бір нәрсені басқа біреуге жасатқам деп айтқымыз келсе, осы грамматиканы қолданамыз. Мысалы, I had my hair cut. Шашымды алдырттым. Өзім алған жоқпын, басқа біреуге алдырттым. Cut мына жерде негізі verb 3 болып тұр. Бірақ ол бүткіл жерде cut. Немесе I had these shelves painted. Басқа біреуге бояттым, өзім бояған жоқпын. I had these shelves painted. Иди болып тұр. Сонда мына жерде Азула. If I were to have you thrown overboard. Overboard деген ол мына кемеден суға лақтыртып жіберсемші дейді. Would the tides think twice about smashing you against the rocky shore? Would the tides, су толысы бүйтуші ме еді дегенді білдіретін аяқтағы would. Would the tides think twice, тура мағынада екі рет ойлану деген сөз. Ал негізі жақсылап ойлану деген сөз. Жасар алдында. Would the tides think twice, су толысы кідіруші ме еді about, мына зат туралы, about smashing you. Smash деген ол мұжу.
лақтыру, about smashing you against, мынаған қарсы, мына затқа, against the rocky shore. Rock деген ол тас, rocky тасты, shore деген ол жағалау. Сонда су толы су өзіңізді тасты жағалауға ұрмас бұрын кідіруші ме еді? Would the tide think twice about smashing you against the rocky shore? Жоқ, шайын. No, princess. Демек, сізді өлтірді қарып қойған су толысымен қайтуын уайымдағанша, өлтіруді әлі қарамаған мені уайымдауыңыз жөн болар. Well then, maybe you should worry less about the tides who already made up their minds about killing you, and worry more about me, who is still mulling it over. Well then, демек, maybe, мүмкін, you should, былай жасауыңыз керек, бүйтуіңіз керек дегенді білдіреді should. Maybe you should worry less, азырақ уайымдауыңыз керек. Worry, уайымдау, less, азырақ. Maybe you should worry less, мүмкін, азырақ уайымдауыңыз жөн болар дейді. About the tides, су толысу жайлы. Who've already made up their mind about killing you. Who деген жақтағы бағанағы су толысу. Who've already, әлде қашан, make up my mind деген ол бір нәрсені шешіп қою. Сондай шешім жасап қою дегенді білдіреді. Who've already made up their mind about killing you. Азырақ уайымдауыңыз жөн болар. Су толысу жайлы. Сізді әлде қашан өлтіруді ұйғарып қойған. Дейді, я? Азуы. Present perfect айтып жатыр. Who've already made up their mind деп, өйткені әлде қашан жасап қойды. And worry more about me, who's still mulling it over. And worry more about me, мен жайлы көбірек уайымдауыңыз жөн болар дейді, я? Who is still mulling it over. Mull over, mull something over деген ол бір зат жайлы терең, ұзақ ойлану, шешім қабылдар алдында бір нәрсе жасамас бұрын. Who is still mulling it over. Әлі ол жайлы шешім қабылдаған жоқпын, әлі ойлап жатырмын дейді, я? Мен жайлы уайымдауыңыз жөн болар дейді азуы. Сонда басқарушы бізді жеткіземін, ал pull us in дейді. Pull in. Pull деген ол негізі бүйтіп тарту. Pull in жеткіземін. Кемені апарып айлаққа тоқтатамын. Жеткіземін бізді дегенді білдіреді. Pull in деген. Бейне анаса лүпіл жіберіңіздер, пікірлеріңізді жазыңыздар. Бұл бейне баянды басқармен бөлсіңіздер. Осылай істер маған рахмет білдіре бастар, еткені бұл менің арнама көмек болады. Ал ағылшынша тез сөйлеп еткілеріңіз келсе, менің оқушым болыңыздар. Менен сабақ алыңыздар. Ағылшын тілін түсінікті, қызықтыға үйретіп сөйлетемін. Уақытыңызды зая кетірмеңіздер. Менен сабақ алыңыздар. Well, I'll see you in the next video. Bye.